Бул зауыттарга биздин тилчилерибиз барып, өндүрүшпен таанышты. Кәсіпорынның ашылуы мен өңірдегі құрылыс саласының импортқа тәуелділігі едәуір азайған. Репортажды көрейік. Қазір темір бетон бұйымдарын шығаратын зауыт 150 адамды жұмыспен қамтып отыр. Солардың бірі Асхат Сәрсенбаев. Экономист мамандығын меңгергенімен ұзақ жыл жұмыс таппаған. Қазір бетон құю шебері болып еңбек етеді. Я оқытып, үйретіп, қазір бір маман иесі болып қызмет атқарып отыр осы жерде. Мамандандырылған осы жерде сала, осы сала бойынша 10 жыл, 7-8 жыл келатқан кісілер бар. Солардан білім алып жатырмыз ғой. Зауытта сағатына 80 текше метр сұйық бетон және тәулігіне 120 текше метр темір бетон бұйымдары дайындалады. Өңірде биыл құрылыс көлемі 21% артты. Осыған орай құрылыс материалына сұраныс көбейген. Импортқа тәуелділікті төмендетіп, құрылыс құнының арзандауына әсер ету үшін осы бағыттағы өндірісті жандандыру маңызды дейді мамандар. Қызылорда қаласына сырттан келетін темір бұйымдарының, бетон бұйымдарының барлығын мүмкіншілігінше толықтай жабуға жұмыс жасап жатырмыз. Қыс мезгілі болғаннан өзінде 80% біз толықтай жұмыс істеп жатырмыз. Жоспар Алла қаласа сол 24-ші жылы толық сол 100% жұмысқа көшу. Өңірде соңғы жылдары мұнай кеніштері сарқыла бастады. Қара алтын өндіру көлемі еселеп азайды. Дегенмен өнеркәсіп саласында өсім бар. Биыл облысқа 472 миллиард теңге инвестиция тартылды. Оның 74% жеке инвесторлар үлесі. Қорқыт Ата әуежайының жаңа терминал құрылысы басталып кетті. Құны 20 миллиард теңге. Сонымен қатар 215 миллиард теңге құнындағы жаңа жылу орталығы құрылысы басталып жатыр. Бұл да сондай ірі жобалардың бірі. Одан бөлек мынау шыны бөтелкесін шығару қазір инвестормен жұмыс жасап жатыр. Алдымыздағы жылы 24-ші жылы бірінші уже құрылысын бастап кетеміз деп отыр. Шыны зауытының айналасында бірнеше ілеспе кәсіпорын құрылып, 130 миллиард теңгенің жобасы жүзеге асырылады. Нұрлан Жақпек, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, 24 кезет.